Allah Subhanahu wa Taala Kur'an-ı Kerim'de böyle dedi. Ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiren minezzan. Ey iman keltirgen mumundar. Mumundar gayet batır. Köp oydan saktanındır. Arasında key oylar künə dedi. Arasında key oylar künə. Adam balası kide aytuğu mümkün kuram. Bir hadiste gelip barsamız bilemize. Eğer de Müslüman adam bir zaman iske niyet kılatın bolsa oğan künə yok dedi o. Alayda ol amalga asıratın bolsa bir künə var dedi. Zaman iste. Ал егер де бір жақсы амалға ниет қылатын болса, онда не дейді? Онда бір сауап дейді. Ал егер ол жақсы амалға, жақсы ниетке амал ететін болса, онда 10-700 одан да көбесе не сауап болады дейді. Кей адамдар осыны айла алады да, жаман күнәға ниет қылып амалға асырмаса, оған күнә жоқ қой деп жаман ойға да ерік беру әбден мүмкін де құрмайды деген. Жоқ, жаман ой бөлек нәрсе. Адам баласы мүмкін бір құдай сақтасын бір ішем деуі мүмкін, немесе бір жаман клубқа барамын деп бір жаман ойлауы мүмкін да. Мысалы ол күнә өзінде қалады жігіттер, біреуге оны зиян тимейді да. Міне сондай мәселені айтып жатыр да. Сен сондай ой болатын болса амалға асырсаң күнә аласың, амалға асырмасаң әрине ой бәріне келеді ғой, оны қайтарып жіберуге болады екен да. Ал мынау айтылып жатқан мәселе ой жігіттер, құрметті жамағат, бұл мұсылмандар жайында. Мұсылмандар жайында жаман ойлау, жаман пікірде болу өте қиын нәрсе екен да. Адам бұдан сақтану керек. Алла субхана ва тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Я айюхаллазина аману, ин джаакум фасиқун бинабаин фатабайяну ан тусибу қауман биджахалатин фатасбиху аля ма фаалтум надимин". Ей иман келтірген мұмандар, егер сіздерге бір пасық бір хабармен келетін болса, оның анық қанығын біліңіздер. Оның шын рас өтірігін біліңіздер, айырыңыздар дейді. Сіздер ол хабарға сеніп бір қауымға зиян беріп кейін өкінушілер болып қалмаңыздар дейді. Қараңызда адамға бір хабар, біреу жайында мысал, адамдар бар, досың болады мысал ретінде алайық, бірге әңгімелеп жүресің, барыс келіс жасайсың. Егер сол жайында сізге біреу, қараңызда, бір әңгіме айтатын болса, е пәленше сен күніге бірге дастархандас боласың, бірге жүресің, бірге әңгімелесесің, е оның мынандай іс әрекеттері бар екен ғой деп жай ғана айтатын болса, бұл соған әсер етеді екен, адамға әсер етеді екен. Қалай екінші рет сіз сонымен жолыққан уақытыңызда жаңағы адаммен, досыңызбен, сіз оған аз ғана не күмәнмен қарай бастайды екенсіз да. Е бұл шынымен сондай шығар, бұл ана бекерге айтпайды ғой, е білгеннен кейін айтады ғой, е ол намаз оқитын адам ғой дегенне сен мұсылманды ақтауды емес, қайта соны дақтауға не қыласың, жамандаған адам жағына сен дәлел іздей бастайсың да. Нәтиже не қылады? Ана адамға деген сенің ой өрісің, жүрегің өзгеріп кетеді. Айырмашылығын қараңыздар бағана. Жаман күнәға ниет қылумен жаман ойдың айырмашылығын қараңыздар. Жаман ой істесең күнә өзіңе қалады. Ал енді мұсылмандар жағында жаман ойлайтын болсаңшы, қараңыз, сіз дұшпандыққа кетіп барасыз. Бірге тату-тәтті өмір сүретін бауырыңызбен ой арқылы не адам баласы амандаспай кетіп бара жатқан жағдайда. Өйткені жаман ой сондай жаманда бұл. Өйткені бұл шайтанның ең жақсы көретін нәрсесі.